Заманауи кәріздік жүйе құбыры 50 жылға шыдас берет. Петропавлда осындай берік коллекторлар орнатылуда. Тағы шаһарда 3 шақырым болатын жылу құбырларды алмастырылуда. Бүгінде бұл істің 30% аяқталыпты. Қаладағы қызу жұмысты арна тілшісі Байболат Құлтанов байқап қайтты. Бұл Мир және Уәлиханов көшелерінің аралығы. Қазір мұнда Петропавл спецкоммунстрой серіктестігінің қызметкерлері кәріздік жүйе құбырын жаңасын алмастыруда. Жер астындағы коллектор 7 метр тереңдікте орналасқан. Сол себепті мұндағылар алдымен асфальт бетін қазып алмақ. Қайта кетейік, бұл аумақтағы құбырлар 60-шы жылдары орнатылған. Замена канализационного коллектора. Жер астындағы темір құбырлардың диаметрі 800 мм. Коллектор ескірген. Сол себепті ауыстыруды қажет етеді. Жалпы біз биыл өңірде нұрлы жол бағдарламасы аясында 6 бағдарламаны жүзеге асырамыз. Бұл іске ел қазынасынан 683 миллион теңге бөлініп отыр. Мир және Уәлиханов көшелері аралығындағы шаруа біткен соң, Уәлиханов және Рижский көшелері арасында жұмыс істейміз. Бұл аумақтағы құбырлар әбден ескіріпті. Сол себепті жиестен шығатын көрінеді. Мәселен, соңғы 5 жылда коллектор 7 мәрте жарылған екен. Әбден ескірген кәріздік темір құбырлары мынандай жаңасына алмастырылатын болады. Өзіміз байқағандай, бұлар пластиктен жасалған. Қызылжар су серіктестігінің мамандарының мәліметінше, бұндай заманауи құбырлар кемінде 50 жылға дейін шыдас береді. Жалпы мамандар Мир және Рижский көшелері аралығындағы 572 метр құбырды жаңаламақ. Жұмыс 2,5 айдың ішінде аяқталмақ. Мұндай қызу шаруа Мир көшесінің келесі бөлігінде де жүргізілуде. Тек мұнда су энергострой серіктестігінің мамандары жылу коллекторларын алмастырудан. Іске 30-дан аса жұмысшы мен 10 бірлік техника тартылыпты. Олар биыл қала бойынша ұзындығы 3 шақырым болатын құбырды ауыстырулары тиіс. Осы күні жоспардың 30% тындырылыпты. На новую, на предизолированную трубу. Орнатып жатқан құбырлар темір болғанмен ұзақ жылға шыдас береді. Өйткені олардың сырты полиэтиленмен қапталған. Коллекторларды алмастыруға 800 миллион теңгеден аса қаржы бөлінді. Жұмыс жүргізіліп жатқан аумақта ыстық су уақытша болмайды. Сол себепті тұрғындар бұған түсіністікпен қараса екен. Мамандар осылайша Семашко көшесіне дейін жұмыс атқармақ. Кейін мұндай шаруа юбилейный 19-шы және 20-шы шағын аудандарда да жүргізіледі. Жылу құбырларын жаңасын алмастыру қазан айына дейін жалғаспақ. Осы жердегі су энергострой серіктестігі қызметкерлерінісін қалалық әкімдік өкілдері қатаң бақыламақ. Раскопки выдаются не только тепловым сетям, а дают... Қала көшелері дұрыс жөнделмесе, ол ертең тұрғындарға, коммуналдық қызмет өкілдеріне кедергісін келтіреді. Сол себепті біз бұны бақылауымыз қажет. Бұған дейін Петропавл жылу жүйелері серіктестігі жұмыс жүргізген жерде 16 шұңқыр жабылмай қалыпты. Бүгінде олардың 11-і жабылды. Біз бұл саланы ұдайы бақылап отырамыз. Айта кетейік, бүгінгі таңда облыс орталығындағы жылу құбырларының 68% жаңасына ауыстыруды қажет етеді. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.